Бүгін Мұхтар Әуезов мұражайында жазушы журналист Дәулет Сейсенұлының Қайым Мұхамедқановтың еңбек жолына арналған «Ер қазақ» атты өмірбаяндық кітабының тұсаукесері өтті. Қайым Мұхамедқанов абайтануды ғылыми негіздеуші, шәкәрімтанудың негізін қалаушы, қоғам қайраткері. Ұстазы Мұхтар Әуезов қазақ мәдениетінің елеулі бөлігін сақтауға бағытталған бірқатар тапсырманы көзі тірісінде шәкірті Қайымға сеніп тапсырған. Өзі бір ғажап нәрсе, әрбір халықтың, әрбір ұлттың мақтанышы болатын. Мәңгі бақи өлмей, ай мен күндей, бүкіл әлемге бірдей болып қалатын кемеңгер данышпандар болдық. Міне абай соның қатарына жататын данышпан. Кітапта азаттық пен ел бірлігінің ұраны алаш ұғымына өмір бойы адал болып, ұлттық тәуелсіздікке қол жеткізу жолында қажымас қайраткерлік танытқан Қайым Мұхамедқановтың ел үшін еткен ерлігі мен естеліктері баяндалған. Дарағы сынды, дар өскен сайын даланың, келбеті кетпес көзімнен қаймағаның, жақпарлы құздар секілді қатпарлы сырлар, қасында жүріп қанша жыл пайымдағаным. Тұсаукесер кеште Қайым Мұхамедқановты ұрпағы ұмытпасын деп кітап жазған Дәулет Сейсенұлының еңбегі еленіп, арнайы төсбелгімен марапатталды. Медальмен марапатталады. Айжан Бүркітбаева, Айша Исатай, арнайы жас алаш үшін.